Қазақстан мен Түркия ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастықты нығайтуға ниетті. Әсіресе ауыл шаруашылығы шикізатын қайта өңдеу, сапалы және қолжетімді азық-түлік өнімдерін өндіру саласы мен мал және аң шаруашылығына арналған әлеуетті компаниялармен бірлескен кәсіпорын құруға мүдделі. Бұл туралы ауыл шаруашылығы министрінің Анкараға жасаған сапары барысында белгілі болды. Ведомство басшысы Сапархан Омаров елдің ауыл шаруашылығы және орман спикері Бекир Пакдемирлимен кездесіп, екіжақты әріптестік одан әрі арттыру жолдарын талқыға салып, Түріктің жетекші агроөнеркәсіптік кәсіпорын басшыларымен кездесті. Түркиядағы елшілігіміздің ұйытқысымен өткен іс-шарада еліміздің инвестициялық мүмкіндіктері мен ауыл шаруашылығы саласындағы басым бағыттары мен Қазақстанның тиімді географиялық орналасуы арқылы бірлескен жобаларды іске асырудың артықшылықтары атап өтілді. Қазақстанның аграрлық секторы елдің азық-түлік қауіпсіздігін ғана емес, оның әлеуметтік саяси тұрақтылығында қамтамасыз ететін экономиканың ең перспективалы және жылдам дамып келе жатқан секторларының бірі. Өйткені бүгінде ел халқының 42% тікелей ауылдық жерлерде тұрады. Түрік кәсіпкерлерін ауыл шаруашылығы мен өңдеу саласындағы бірлескен жобаларды іске асыру үшін ынтымақтастық орнатуға шақырғым келеді. Қазақстанда өзәл секторы өне шығарам. Қазақстандағы бірқатар салаға инвестиция салдық. Әсіресе құрылыс саласында сәтті жобаларды жүзеге асырып келеміз. Тап осылай ауыл шаруашылығы саласындағы ынтымақтастық көкжиегін кеңейтуіміз қажет. COVID-19 эпидемиясы азық-түлік пен ауыл шаруашылығының маңызды әрі стратегиялық бағыт екенін тағы бір рет көрсетті. Сол себепті қазіргі басқосудың маңызы өте зор.